Ал Теміртау қаласының жұрты су мәселесімен бір аптадан бері арпалысып келеді. Тасқын суы Нұра мен Сергеополь су қоршауларын тұтастай жайпап өткен. Енді жергілікті басшылар халық ыстық судан таршылық көрмесін деп жылу маусымының мерзімін ұзартуды жоспарлап отыр. Нұра мен Сергеополь су қоршаулары Самарқанд қоймасының суы жіберілгенде қирап қалған. Бірақ шенеуніктер табиғи фактор деп бұған ешкімді кінәламады. Есесіне Теміртау қаласының әкімі Ғалым Әшімов су басқан жабдықтарды құтқарып қалу үшін жауапты мамандарға тиісті тапсырмаларда дер кезінде қолға алуды жүктеді. Ауыз суды шуге болмайды болсан эпидемиологтардың шешімі бәріне ескертіліп айтылды. Сондықтан бұл сұрақтар шешу үшін қажетті жұмыстар қолға алынды. Оқиға сәуірдің 14 күні болыпты. Қаладағы бас сорғылы агрегаты мен ұңғымалардың жұмысы бірден тоқтатылды. Теміртаудың батыс ауданы тіршілік нәрінсіз қалды. Қазірдің өзінде жағдай ушығып тұр. Үйткен ауыз суы Опан шоқысынан әкелінеді екен. Ал кейбір ықшам аудандарында берілетін суды санитарлық дәрігерлер қайнаған күйінде ішуге кеңес береді. Набирают где-то из неизвестных источников. Өзге жерлерден су алған адамдарға оны қайнатып ішу керектігін айтамыз. Ал шоқыдан жеткізілетін су барлық санитарлық талаптарға сай. Сондай-ақ су мәселесі тұрақталмайынша Теміртау қаласында жылыту маусымы да тоқтатылмайтын болды. Қоршаулар қалпына келмегенше жылу өшірілмейтін болады. Өйткені қаланың екінші бөлігі мүлдем сусыз қалайын деп тұр. Сондықтан осындай шешімге келдік. Қазір суға кеткен су қоршаулары кептіріліп жатыр. Бұл жұмыстар 5 күнге жалғасуы мүмкін. Ал атқамінерлер теміртаулықтарға ауыз суы аптаның соңына дейін беріледі деп серт берді. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.